Assalomu alaykum. Kunning ahamiyatli voqea ham jangaliklari menen efirde xabar informatsiyalik bagdarlamasi. Dastlab bagdarlamamizning qisqacha mazmuni menen tanishib oling. Paytaxt ko'chalarida so'ylaydigan svetofor. Жылдар һәм жоллар Инсам Апентамелеу жолындагы игелекле эшләр дәвам итәдә. Күреп торганыгыздай, жоллар киңәйтелеп, халыкаралык стандартларга җавап бирә торган дәрәҗәгә алып килинбектә. Карагалпакстанлы каратешләрнең табысы. Осы һәм башка да репортажлар бүгенге бағдарламамызда. Жоллар һәр көне безне үз мәнзилебез тарифкә карай бағдарлайды. Халықаралық талапларға жауап беретін кең, тегіс һәм рауан жолларды құру болса, тарау қанегелерінің алдында тұрған үлкен мәселелерден. Біздің жолдар бұл талапларға жауап бере ме? Келесі репортажымыз осы сияқты сұраулар төңірегінде пайтақтымызда әмелге асырылып отырған оңлау құрылыс істері мысалында даярланды. Автомобиль жолдары тармағын мемлекет экономикасының қантамыр системасына мегзету мүмкін. Олар арқалы алып келетін жүк мемлекетіміз экономикасына пайда келтірсе, жолдардың қауіпсіздігі олардан һәр күні жұмысына, жақынларына асығатын миллионлаған жолаушылардың саламаттығының біреуі. Солықтан бұл тарауда бас мәселе сенімді жолдарды құру. Бүгінгі күнде Қарағалпақстан Республикасында жәмі 12381.5 километр автомобиль жолдары бар. Сонан ұлыма пайдаланудағы автомобиль жолдары 4254 километр. Ішкі қожалық жолдары қалалар һәм ауылдық жасау пунктлері көшелері 8127.5 километрді құрайды. 2022 жылы Қарағалпақстан Республикасы бойынша халықаралық ахметке автомобиль жолдарынан 24 километр, мемлекеттік ахметке автомобиль жолдарынан 9.3 километр, жергілікті ахметке 12.4 километр автомобиль жолында реконструкция жұмыслары алып барылды. Һәр қандай мемлекеттің рәвожлануын сол елдің автомобиль жолдары арқалы көруімізге болады. Егер сіз автомобиль басқарушысы болсаңыз, әлбетте біз қазір тұрған жолдан да өткен болуыңыз табиғи. Бұл көшелер алдын тарады, енді болса пайтақтымыздағы ең болмағанда ірі көшелерді халықаралық стандартларға жауап беретін дәрежеге алып келетін уақыт келді. Міне осы жұмыслардың дауамы сипатында қазір біз тұрған, яғни пайтақтымыз Нөкіс қаласынан Шымбай районына алып өтетін үлкен гүзар жолдың бойындағы айланбаның қасында тұрмыз. Бұл жерде де көріп тұрғаныңыздай жолдар кеңейтіліп, халықаралық стандартларға жауап беретін дәрежеге алып келінбекте. Республикалық ахметке е 4R176A жолы. Бұл жол жаңа 10 километрді құрайтын болып, қазір біз тұрған аймақ жолдың екінші километрі. Сондай қазіргі уақытта пайтақтымыздағы бірқатар ішкі жолдарда оңлаудан шығарылып жатыр. Қазір біз пайтақтымыздағы Саманбай ел атындағы Асанби көшесінде тұрмыз. Міне осы көшеде бірнеше жылдан бері жасап отырған әмде көшенің биі Пердебайға Сапаровты ұшыратты. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Пердебайға осы көшенің жағдайы хақында айтып берсеңіз. Көшенің жағдайы біз сөйтіп тұрғанбыз, 30 жылдай болып қалды. 30 жылдың майдан Саманбай несіне қарайды, абыжына. Міне көшенің жағдайы бұрын ой еді. Балалар оқуға барса, мектепке барса алайдан жүре алмайтын еді бәрі бұл. Енді сол әзір жақсыланып қалды, құдайға шүкір. Міне рахметі батыр, ниеті батыр. Рахмет бәріне сізге. Ал жазбасам бұл бірінші көше солай ма? Ол бірінші көше Саманбай кіргенде. Бұл ел аттағы басқа көшелердің жағдайы қалай? Енді біздер мыямса көшелер бар, бұрын төгілді олар арақшыда еппе. Олардан жағдайы болады көп неге қарағанда да. Енді әсен кезе немен істеп жатырды ғой, бірақ біздің көше қалып қойып еді да бұрынғы. Енді соң арақ төгіліп, әз бүгін жақсы болып қалды ма жағдай? Бұрын балалар мектепке барған қиналатын еді, нететін еді. Ассаламу алейкум апа, сіз де осы көшенің тұрғынысыз ба? Ау, мен осы көшеде 30 жылдан бері тұрамын, осы Саманбай ел атының Асанби көшесінің 44-ші А жайының тұрғынымын. Көшемізде неше жылдан бері сондай бір асфальтланып, ямаса сондай бір әті бар қаратылған жоқ еді. Көшемізге кіру сондай машақатлы еді. Мына балабақшаларға баратұғын, мектепке баратұғын, қатынайтұғын балаларымыз. Онан кейін өздеріміздің де былай базарларға кіріп шығуымыз үлкен машақатлы еді. Мынау пайтақтымызда ішкі жолларды оңлау жұмыстары жүргізіліп отырған уақытларында біздің көшемізге де тіпті қаратылды. Сіз һәм біз күнде жұмысымызға, перзентлеріміз балалар бақшасы һәм мектептерге асығатын сол таныс жолдар. Бұл жолдардан тез жәрдем машиналары ауыр ахуалдағы науқастарды алып өтеді ғой. Олардың өмірін сақтап қалу үшін әтекі санаулы секундлардың да ахметі үлкен екендігін есеп алатын болсақ, бұл жолдардың талап дәрежесінде оңалуы оған да зәру.
Hakikatında da yolların kaupsizliği en aldı menen insan ömürünün kaupsizliğine hizmet etedi. Dövürdün talabı menen yol belgileri hem kağıdalarına kırgızılı batırgan janalıklar da yol hareketin tertipleştirugiye karatılgan. Şahında paytaktımızda közü azı insanlar uşun dausılı svetofor ornatıldı. Onun imkaniyatlarına kasiplesimiz toluğıraq toxtaladı. Bu svetofordun ayırmaşılığı sonda svetofordun kasına arnaul üskene ornatılgan bolup, ol piyadağa daus arkalı joldan ötüge, yamasa erkilip transportlarga jol beruine buyruk beredi. Maksat jol hareketi tarauna innovacialardı kollanu menen mayıtlığı bolgan şahsılarga jeñilikler jaratu, ömirin kaup-katerden aulak tutuuna kömeklesuuge karatılgan. Qoraqalpogiston Respublikası Nukus şahridagi Allayar Dostasanar köçesinde joylaşken közü acizler cemiyatıge, közü aciz piyadalarının yollarda hareketlenişte, onların hafsızlığın tamirleş maksadı da üçbu köçege tavuşlu svetofor ornatıldı. Üçbu svetoforda ornatıştan maksat, hayda uçlar, aynıksa yol hareket katnaşçıları, yani közü aciz bölgen piyadalarının yollarda hareket hafsızlığın tamirleş, onların yolunun katma kısmını hafsız kes uç maksat soplanadı. Bunday svetoforlarni san ko'paytiruv rejada barmi? Nukus shahri hududida bunaqa svetoforlarni ko'paytirish rejaga kiritilgan. Ayniqsa o'sha yosh keksalar, ko'zi ojiz bo'lgan piyodalar ko'p harakatlanadigan hududlarda qurilishi rejalashtirilgan. Haydovchilardan shuni ham iltimos ham talab qilib qolardikki, ya'ni har bir yosh keksa, ko'zi ojizlar harakatlanadigan yo'lning qatnov qismini kesib o'tadigan joylarda e'tiborli bo'lishi, ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolardik. Prezidentimiz keyingi 5-6 yilning ichida juda ko'p reformalar ishlab turibdi. Sol reformalarning birovi yo'l xavfsizligining harakatini bekkemlev, yo'ldan o'tuvda juda xavfsiz bir harakatlarni ishlab uchun reformalar qilibdi. Soyluvchi svetofor koydu bu közü azı insanlar için sonunda acayip bir yetişkinlik desek buladı. Sebebi közü azlarga köçede yürüp güde ansat emez. Onun yanında her daim bir adam bulur gerek. Bir közü azlar gözleri bir aktar yürüge turu gip kaladı. Ola sebebi şu hayatta bir gözü yürüp ürünü, şu bir adamsız yürüp de gözüm hareket kıladı. Mine bu bizim közü azlar için güzel bir yaksı buldu. Sebebi bunlar şimdi bile hazır şu svetofor arkalı arkayın hiç kimsiz özleri arkayın kutaladı. Turmuzda her birimiz derlik her günü yol hareketi katnası uçısına aylanamız. Emin erkin kaup katersiz hareket etuimiz uçun yol belgilerinin piyadalar hem transportlarının tuğru bağıt alu uçun bolsa svetoforlardın rolü küşlü. Qoraqalpogiston medisinasining yana bir imkoniyati aniqrog'i inson organizmi uchun eng ahamiyatli bo'lgan qon quyu bilan bog'liq yangilik. Respublikalik qon quyu stansiyasiga olib kelingan uskunaning afzalliklari jo'nida kelesi reportajimizda to'liqroq tanisasiz. Осы жылдың 16 февраль санесінен басылап, республикалық қан құйу орайында сырт елден алып келінген жаңа медициналық үскене іске түсті. Президентіміздің арнаулы қарарына муапық гематологиялық ғам онкологиялық науқасларға жақыннан жәрдем көрсету үшін мемлекет бюджеті есабынан 51.800 Америка құрама штатлары доллары ажатылған. Сондай-ақ, әр бір донордан зәрур болған қан құрамын алуға мүмкіндігін бір мәртелік қолланбада мемлекет қаржысы есабынан беріледі. Хош, бул жаңа үскүненин абзалдыклары кандай? Бүгүнкү күнге чейин, со онкологиялык һәм гематологиялык науқаслар үчүн тромбомасса таярлап берилетиген эди. Бул таярлануу барысы донорду таярлап алынады һәм донордан алынган кан центрифуга жардамында айналдырып, бунун ичинен тромбоцит ажыратып алынады. Һәм бул процедураны биздер донорда 3-4 марте кайталанып, сол кашан 250 миллилитр тромбоцит жиналып, тромбомасса тайланаман дегенше давам ете турган эди. Һәм де бул үчүн кеминде 3-4 саат вакыт кете турган эди. Һәм бул процесс һәм донорлар үчүн колайсызлык туудура турган эди. Ал бул жаңадан келген аппарат жардамында 25-70 минуттың ішінде біздер тромбоконцентратты
200 миллилитрдан 2 дозада таярлап беру имканиятына ие болды. Хамде бул жане бир абзалык тарепи, курамындагы тромбоциттің муғдары сол тұрсында жақсы сақланып қалуы, хамде бул науқас ұшында жоғары эффектке ие болуы менен ажыралып тұрады. Қан құю орайына алып келінген бұл жаңа аппараттың аты Трима Асил. Америкада сілеп шығарылған бұл аппаратта қанның формалы элементлері ажатып алынады. Міне осы аппаратты сілету үшін арнаулы түрде оқып келген шпакерді қазір біз сәуетке тартамыз. Цистофорез аппараты деп есепланады бұл. Алдындар бұндай аппарат Ташкентке келінген болып, екі жыл дауамында Ташкентте қолданылып отырып еді. Ал біздерге болса, осы жылдың 15-16 феврал күндері келіп, со компанияның техниклер тарапына келіп установка етілді. Одан алдын аппарат келінен алдын болса, біздерде сол екі врачты Минздрав тарапынан сол екі аппаратты жіберіліп, Ташкентте осы аппаратта қандай ісленуі бойынша оқытылды. Ал бұл аппараттың айырмашылығын айтатын болсам, бұл аппарат цистофорез аппараты болып, алдыңғы біздер ісілеп отырған тромбомассадан айырмашылығы бұл тромбоконцентрат таярлап беріледі бұл аппаратта. Яғни бұл аппараттың айырмашылығы алдын ісленген кезімізде біздер 250 миллилитр, яғни бір дозалы тромбо таярлап беріп, тромбомасса таярлаған болсақ, ал біздер болса бұнда бір уақыттың өзінде екі дозаны алу мүмкіндігін береді біріншіден. Ал ең ахметлісі болса біздер мише айтамыз, яғни бірінші орында донордың қауіпсіздігі тромбоконцентратқа қарағанда. Соның үшін донордан алып, сол алған кезінде, мысалы біздер алдында донорды бір күн алып таярлаймыз дедік қой, таярлаған кезімізде тромбосы саналады бұның. Тромбоның анализде 1/320-ға дейін нормал болатын болса, сол 1/320 жоғары, яғни ортасында болған адамдардан аламыз да, донорлардан тромбо аламыз. Сол саналып, бұл аппаратты болса, алып болғаннан кейін бізде 400 мл тромбо алынады ғой, екі дозалық. 400 мл тромбо алған кезінде сол 1/320-нен түсіп кетпеуін тәмелейді неге, донорға. Сол қанның не тромбоның. Осы орында бір мағлұматты келтіріп өтсек, республика қан құю орайына 2021 жылы 23387 донор қан тапсырған. Нәтижеде жыл дауамында 12243 литр қан һәм оның компонентлері таярланған. Соңынан 7222 литр қан һәм оның компонентлері ауыр ауқалдағы науқасларға құйылған. Ал 1213 литр қан плазмасы қайта ісленіп, 10%-лі альбумин препаратлары таярланған һәм еліміздегі емлеу мекемелеріндегі науқасларға талапнама тикарында берілген. Айгүл Үмбетовада міне бірнеше жылдардан бері бейғарез донор. Әскери тарауда жұмыс алып барушы бұл заманласымыз гематологиялық науқаслыққа шалынған кішкене ғана қыз үшін қан тапсырып атыр. Көріп тұрмыз, сіз қазір ғана донор болып қан тапсырып шықтыңыз. Донор болу қиын емес пе? Менің өзімде донорлықта қиыншылық тудырмаған сол қашкем. 4-5 жылдан бері қан марказына донор болып, халыққа жәрдем беруде белсенді қатынасып келатырмыз. Жаңа медициналық аспап үскене келген, ам сіз онда дәстілепкілерден болып қан тапсырып атырған екенсіз, да бұрынғыдан абзалығын сездіңіз бе? Бұрынғыдан абзалық тарапы алдынлар тромбоцит үшін қан тапсырғанымызда 3 сағат, 4 сағатлап күтіп қалар едік, енді бұнысында 1 сағатқа жетіп-жетпей уақыттан татығын жеріміз. Абзал тарапы. Осындай таза аппаратлардың келуі бұл медицинада бірінші халық үшін жәрдем беруде оғада күшлі рөл ойнайды. Біздерге ұқсаған донорлар үшін бұл үлкен имканиятлар деп ойлаймын мен. Біздер донор болудан ешқашан шаршамаймыз. Цитоферез деп аталушы бұл медициналық үскене ең дәслеп онкологиялық һәм гематологиялық науқаслыққа шалынған инсанларға жедел жәрдем беруде айрықша қолайлық тудырады. Демек, медицина тарауында алып барылып отырған реформалар міне осылайша жақсы нәтижесін беріп отыр. Өзбекстан мұсылманлар басқармасына тиесілі мешіт медреселер қызметкерлері еліміз мәпі һәм абатлығы жолында мұхаддес дініміз арқалы жәмиетімізде ұшырасып атырған айрым социалық үлетлерге қарсы күресу. Халқы шүкіршілік етуге шақыруда рухи ағартушылық жұмыслар алып барады. Осы бағдарда мәмлекетлік һәм жәмиетлік шөлкемлерменен біргелікте ісілесуді жақсы жолға қойған. Өзбекстан мұсылманлар басқармасы тарапынан түзілген іші топар уәкілдері республикамызда болып, халқымызды мемлекетімізде әмелге асырылып атырған жаңаланулардан хабардар етіп, олардың машқалаларын, ұсыныс һәм мұражатларын үйренді. Сондай ақ республикамызда діни бағдарда әмелге асырылып атырған жұмыслар һәм республикамыздағы жаңаланулар хақында да бұқаралар менен жақыннан сөйлесті.
Өзбекстан мусулмандар басқармасы бастығы тарапынан жүргізілген іші топар вәкілдері Нөкіс Мұхаммед ибн Ахмед аль-Бируни орта арнаулы ислам білім жұртында болып, ол жерде тәлім тәрбие алып отырған жастар тұрмысы менен жақыннан танысты. 1992 жылы өз жұмысын бастаған бұл орта арнаулы ислам білім дәрігайында қазір күнде 138 оқушыға 34 жоғары мағлұматлы оқытушылар тарапынан заманауи оқу бөлмелерінде тәлім тәрбие беріліп келінбекте. Оқу орнындағы 100 орынды жатақхана, 200 орынды асхана, мәлімдеме ресурс орайында шариатлардың барлығы жастардың діни һәм рухи білімін беккемлеуге қаратылған. Имамлар білім жұрты жанынан шөркемлестірілген Құраны Карим һәм Тажуд курсы қызметі менен жақыннан танысты. Оқу барысы жаратылған шариатлар туралы оқушылар менен жақыннан сөйлесті. Оларды ереде білім алуға қызықтырып, келесі жылы ең жақсы оқыған 2 оқушының шартнама пулларын төлеп беретұғын білдірді. Республикамыздағы нуфузлы мадрасалардан Бируни номындағы орта махсус білім жұрты мына бұл жерге ташриф бұйырдық. Hazır talebelerimizle okuş cereyalları bilen tanıştık. Avval ham hizmet safarı bilen kelgen edim, lakin bu derecede yakın tanışma gereken ben. Ben umumen bu yerdeki dini vakillik, kazıhane, bana şu vakilimiz de alıp bariyatken işleri, madrasanın işlerden cüdeyem tasarlandım. Respublikamızdaki en aldığı madrasalardan biri aylanıptı. Talabalarımızın dini bilimleri yaxşı. Aynı zamanda hazır birinci kursa kirganlarda hem biz kütkenden ziyade bol yaptı. Okuyotgan kitapları hem anca yaxşı. Mutolaları, arabi mutolaları çıkıp koygan hammalarını. Ben öyleyim ki madrasamızdaki mudarisler cemaası, okutucular cemaası yaxşı işle yaptı. Madrasadaki talabalarımızga bana hazır bu kelayotgan yılda o'sha bu yıl kirgan birinchi kurslardan men aytdim ki eng a'lochilaridan o'sha ikkitasini ajratib berasizlar O'zbekiston musulmonlar idorasi ularni kontrakt to'lovlarini qilib beradi. Bundan tashqari biz inshaalloh mana shu keyingi yildan talabalarimiz uchun alohida maxsus stipendiyalar joriy qilamiz. Mana shu eng yaxshi o'qigan talabamizga aytaylik İmam Buxoriy nomidagi stipendiya yoki boshqa nomli stipendiyalar qilish niyatimiz bor. Xudo xohlasa men o'ylaymanki bu madrasada shunaqa stipendiya olishga munosib talabalar chiqacak. Uchrashuv davomida mevalar saboqlar barisi menin tansu menin birge bilim dargayining o'qituvchilar bo'lmasi ma'lumliy resurs o'rayindagi yoshlarning ruhiy dunyosini baytuvga qaratilgan kitob fondida ko'zdan o'tkazdi. Bul o'rinda adabiy kitoblar menin elide baytu kerakligi turali o'z fikrlarini bildirdi. Bundan so'ng ishchi topar vakillari paytaxtimizdagi bo'y ko'tarib atirgan mishitlar qurilishi menin de yaqindan tanisdi. Dastlab Samonbay makam fuqarolar jiyindagi 750 o'ringa mo'lcherlangan mishit qurilishi menin yaqindan tanisdi. Ham qurilishchilarga harma айтты. Мешіттің қайырлы серге қызмет етуін тіледі. Қарақалпақстан диярыға бір қанша рахбарларымыз келгенлер, мана вазирлар, жүді ем көп, кәтті бір жамаға етіп келді. Мақсат шу ахалыны, іштимаи муамаларыны өргеніш, қолымыздан келгенше жардан көрсетіш. Шу орында біз дини саха қадымлары ем, Өзбекистан мұсулмалары идарасы, va din ishlari bo'yicha qo'mita bilan birgalikda kelib, mana bugun 3-chi kun aholi bilan uchrashyapmiz. Masjidlarga boryapmiz, aholini kayfiyatini ko'ryapmiz. Xalqimizni o'sha nima qalbidagi istaklari, orzulari bor, mana shularni o'rganyapmiz. Shu orasida, demak, diniy nuqtai nazardan nimalarga e'tibor berishimiz kerak, buni ham o'rganib boryapmiz. Bir nechta masjidlarda bo'ldim, shaxsan o'zim aholi bilan uchrashyapmiz. Bu kelishligimizda biz ham O'zbekiston musulmonlar idorasi fondidan Qoraqalpog'iston dini idora vakilligiga 100 million so'm xayriya pulini olib keldik. Maqsadimiz mana shu yurtga yana bir ozgina bo'lsa ham o'sha dini soha xodimlariga e'tibor qaratish. Undan tashqari hozir mana madrasada ham yurib yana bir qancha bularga nima ehtiyojlari bo'lsa O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan buni ta'minlashlikka harakat qilamiz. Allaniyaz Qahramon makam fuqarolar jiyinida da ko'mak yo'li bilan masjid qurilishi boshlangan. Musulmonlar boshqarmasi boshlig'i bu masjidning dastlabki gerbishini xaladi, ham imoratning qayirli bo'lib bo'y ko'taruvini tiladi.
Халқымызда мешіт салу, көпір құру, жол салу ең бір сауаплы істердің бірі. Осындай сауаплы істердің бірі пайтақтымыздағы Алла Нияз Қаһарман Макан Бұқаралар жиынында жақсы шүркемескелікпен барлымақта. Міне бұл жерде мешіт құрылысы басланып, міне дәстепке керіпшілерді қалау жұмыслары әмелге асырылмақта. Міне осындай сауаплы іске біз де өз үлесімізді қосқанды мақұл көріп отырмыз. Пайтақтымыздағы Құмауыл Макан Бұқаралар жиынында да көмек жолымен мешіт құрылып жатыр. Бұл мешіттің құрылыс істерімен де меймандар жақыннан танысып, ішкі мүмкіндіктері туралы мағлұматтарға ие болды. Елімізде мешіттердің құрылуы бұқаралардың қайырлы істерге болған ұмтылысларын көрсетеді. Бағдарламамызды ресми хабарменен бастаймыз. Осы жылдың 23 февраль күні Өзбекстан Республикасы президенті Шавкат Мирзияев аймақтардың рауажлануы һәм халықтың тұрмысы менен танысу мақсатында Қарақалпақстан Республикасына келді. Мемлекетіміз басшысының нәубеттегі сапары өзіне тән өзгешеліктер, жаңалықтарға толы. Атап айтқанда, дәстепкі борт Ташкентте Мойнаққа келіп қонды. Сапарда алдыңғылардан өзгеше тәрізде, яғни 3 күн дауам етеді. Мемлекетіміз басшысының республикамызға сапарының дәстепкі күні хақында бүгінгі кешкі бағдарламаларымызда кеңірек сөз етеміз. Хәкім жәрдемшілері, жауапкершілік һәм сенім. Өз жұмысын басылаған бұл лауазым мәхәлле кесімінде жаңаша системада жұмыс алып баруда. Халқтың паруан тұрмысын тәмінлеуде игілікті басламалардың бірі болды. Әсіресе хәкім жәрдемшілерінің жұмысын қолдап-қуатлау қорының шөлкемлестірілуі, ондағы ымканиятлар хәкім жәрдемшілерінің мәхәллелерде халық бәндлігін тәмінлеу һәм кәмбағалықты қысқарту мәселелері бойынша нәтижелі жұмыс алып баруында қолдап-қуатлаушы күш болды. Хабарыңыз бар, президентіміздің 2021 жыл 3 декабрдегі қарары декарында бұқаралардың іспермелік басламаларын әмелге асыру үшін финансылық жақтан жәрдем беру, дараматлы минет арқалы бәндлігін тәмелеу мақсатында 2022 жылдың 1 январынан баслап бүткілей жаңа система, яғни әрбір мәхәлледе іспермелікті рауажландыру, халық бәндлігін тәмелеу һәм қамбағалықты қысқарту мәселелері бойынша хәкім жәрдемшісі лауазымы енгізілді. Өз жұмысын бастаған хәкім жәрдемшілеріне жүктелген вазипалар арадан көп уақыт өтпей өзінің нәтижесін көрсетіп атырғанлығын сезу мүмкін. Хәкім жәрдемшілерінің жұмысын қолдап-қуатлау қорының шөлкеместірілуі хәкім жәрдемшілерін рухландырып, өз кезегінде үлкен жауапкершілікті де жүктеп атыр. Хәкім жәрдемшілерін жұмысын жеделдестіру үшін, бұдан да жоғары өзін көрсету үшін жұмыс істеп және бір қарар шықты. 72-ші қарар 16 февраль күні. Осы қарарға тікарланыпты. Бұл қарарда да жүзе бір қуанышлы хабарлар бар бұл қарардың ішінде. Мысалы, басқа аймақларға барып, хәкім жәрдемшісі лауазымында істеп отырған жәрдемшілерге мысалы, жарағыда тұратын болса, сол жерге жара пулын төлеп беріп отырыпты. Бұл да жүзе үлкен қолайлық. Себебі сыртта жүргеннен кейін балашағасы басқа жақта, өзі басқа жақта сыртта жүргеннен кейін ол жұмыс өнімділігі болмайтұғынлығын алдын алу мақсатында жара пулынан төлеп беріп отырды қазір. Өзінің шахси машинаның бензинінде соның компенсациясын төлеп беріп отырды. Бұл да өз кезегінде мысалы үйіме кіріп шығады, сол өзінің машинамен ана көшенің мына басына, одан ана жағына мысалы шеткі жерлерде, ауылдық жерлерде мысалы әр жерлерде үйлер жайласқан, аралары алыс, шаңырақтарды үйрену мақсатында өзінің жеке машина мініп жүру үшін оған да көп бензин кетеді. Соны да мысалы үкімет өзінің мойнына алып қаплап беруді бұл қарарда көрсетілген. Бұл да жүзе бір қуанышлы және бір қуанышлы уақия. Осы қарардың ішінде көрсетілген субсидия менен 150 миллионлық жайдың 50% төлеп беру мемлекет тарапынан. Бұл да бұрын бұндай болған емес. Қазір жүзе бір қуанышлы хабар болды. Жаңа Өзбекстан реформатор көкірек нышанын да көрсетіп өткен бұл жерде. Бұл да істеген минетіңнің жемісі деп білемін. Көрсетілген әмме жеңілдіктер ауыл Макан Бұқаралар жиындағы, Макан Бұқаралар жиындағы істеп отырған хәкім жәрдемшілері үшін бұл жүзе бір күш-қуат болады. Бұдан елі де алдымызға қойған вазипаларымызды жоғары дәрежеге жеделдестіруімізге бір өзімізге күш-қуат деп білеміз. Хәкім жәрдемшісі біз үшін сенім һәм шексіз мүмкіндіктер кесігі. Президентіміздің хәкім жәрдемшілеріне білдірген бұл сенімі һәм енгізілген жеңілдіктер хәкім жәрдемшілерінің халық қадірі һәм мәпі үшін қызмет етуіне түрткі болды.
Мемлекетимиз башчысы 2020 жылда оқытушы һәм устазлар күнне багышланган салтанатта билимлендирүү системасындагы бир катар кемчиликлерге этибар каратып, оқуу багдарламаларындагы машыкаларды сапластыруу ахмиятлуу вазифалардан экенлигин айтып өткөн эди. Бул машыкаларга шешим табуу үчүн сырт элде экспертлер һәм тажрибелүү оқытуучуларды камтыган халда улума билимлендирүүдүн миллий оқуу багдарламасын силеп чыгуу һәм аны ilim izzetlev hem bilimlendiru mekemelerinde sınavdan ötkeru ısınısın alğa sürdü. Bugünkü künde bilimlendiru sistemasına engizilgen bol jana milli oku bağdarlaması aldıngısından kanday park kıladı. Oktuşlardan neler talap etledi. Paytaqımızda ötkerilgen respublikalı seminarda muğalim hem ustazlar ısı siyaqlı soraularga şuaplar aldı. Paytaqtımızdağı 2-nji sallı kanegelestirilgen mektepte ötkerilgen seminarga Respublikamızdın barlıq rayonlarındağı uluma orta bilim beru mekteplerinin oktuşları, Qaraqalpaqstan Respublikası Halk Bilimlendiru Ministerligi kanegeleri, hem Rossiya Federasiyasından kelgen kanegeler katnastı. Dastlep memleketimizdin bilimlendiru sistemasına engizilip atırgan jaŋa milli oku bağdarlaması hakkında toluk mağlumatlar berdi. Mälim bolgandai bugünkü künge şekem jaŋa milli oku bağdarlaması barlıq uluma orta bilim beru mekteplerinde 1-2 klaslar uşun sınav tärzinde engizilgen edi. Natijeler analiz etip körülgende jetiskenlikler anık közge taslanıp atırganlığı maqtanış belen tilge alındı. Aldağı vazifa bolsa jaŋa milli oku bağdarlamasın uluma orta bilim beruu mekteplerinin 3-ci, 6-cı, 7-ci hem 10-cı klaslar uşun tajirbe sınav tarzinde engizu bolup tabladı. Seminarda sol siyaqlı vazifalarga ayrıqça etibar karatıldı. Sonuñ menen birge ilajda tarauda jemisle minitetip jatırgan bir topar oktuuşularga Qaraqalpaqstan halk bilimlendiruu ağlası kökrek nişanı hem hürmet jarlıkları tapsırıldı. Bugün Respublikamızda katta anjuman, bu anjumanda qatnashib o'tganimizdan juda xursandmiz. Milliy o'quv dasturini amaliyotga joriy etish bo'yicha ona tili o'qish savodxonligi darsligini o'qituvchilarga yangiliklarni yetkazib bo'yicha trener bo'lib keldik. Yaqinda Toshkent shahrida bo'lib o'tgan 12-15 yanvar kunlardagi seminarda qatnashdik. Bu seminar bizga juda ham katta ishonch bag'ishladi. Yangi darsliklarga yangicha yondashuvga undadi. Bugün mana o'qituvchilarga mana shuna yetkazib beramiz. Yangi darsliklarga yangicha yondashib, yana kuch g'ayrat bilan ishlaymiz degan umiddamiz va prezidentimizning taqdirimiz muallimlar qo'lida degan jumlasi bizga juda ham katta kuch bag'ishladi. Bundan juda ham ko'p o'qituvchilar o'zlariga xos xulosalar chiqarib oladi degan umiddamiz. Biz kuch g'ayratga to'lib turibmiz. Yaxshi ishlaymiz. Bundan son katnasuşlar toparlarga bölüngen halda her bir pen boyunca jaŋa milli oku bağdarlaması talaplarından kelip çıkan halda bilim hem könlük bilerde arttırdı. Onda tikandan oku metodikalık kollanbalardın mazmun mänsin tüsünü hem anlau, oktuşu kitabı hem okuşu dapterinden oku prosesinde neticeli paylanu, sabahlarda doros rejelestiru hem sapalı ötkerude neticeli metodlarda kollau lazım ekenligi hem bunun uşun nelerge köberek itibar karatu kerekligi tüsündürüldü. Toparlardağı şınıgularda Taşkent kalasında öz bilimlerin arttırıp kelip тәжірибелі тренерлер алып барды. Мемлекетіміздегі алдыңғы оқу бағдарламаларының 90% теориядан ибарат болып, оқыту методикасы ядлауға бағдарланған еді. Жаңа милли оқу бағдарламасында болса 50% теория, 50% әмілият. Бұл әлбетте оқушылардың білім көңілін асыруға қызмет етеді. Sonun menen birge aldıngı bağdarlamalarda bakalau tek kana eslep kalgan bilimler kulemin anıqlağan. Jaŋa bağdarlama tek arında okuşlarda kalpesken könlükbeler bakalanadı. Pänlerdegi temalar takrar emes, bir-birin davam ettiruşi, apuayi tartipte oqıtıladı. Milli oku bağdarlamamızda taza sabahlıklar okuşlarımızın közün kuandıratın derecede, joqarı derecede istep şılgan. Hem de biz okutuşlar uşun metodikalı kollanba kitapları istep şıkıldı. Bu neticesi joqarı derecede deyip oylayman. Sebebi metodikalı kollanmamızda zamanovi metodlar kirgizilgen. Bu sabah barısında her bir mugalim paydalanu uşun kolaylı hesaplanadı. Milli oku dasturu tekarında bizlerde alıp barılıp atkan jumıslar özlerimizin istirerilerimizin bu boyunca sabahlılar benim hazır günde sabahlar alıp barıp atırmız, neticeleri joqarı derecede deyip hesaplayman. Seminar katnasuşları anıq hem tabii pänler, filologiya pänleri, hem şet tilleri, ameli pänler hem baslangıç bilimlendiru bağdarlarında öz bilim hem könlük bilerini jene de arttırdı. Bu elbette aldağı uaqtlarda okuşlarga sapalı bilim beruge hizmet etedi.
Бағдарламамызды спорт жаңалықлары менен давам еттіреміз. 18-20 февраль күнлері Қырғызстан Республикасының Бишкек қаласында жас өспірімлер һәм ересеклер арасында карате бойынша халықаралық турнир болып өтті. Онда қарақалпақстанлық спортшылар да қатынасып, жақсы нәтижелерді көрсетті. Ұсым нәсібетпенен жеңімпазлар Нүкіс темір жол вокзалында салтанатлы түрде күтіп алынды. Қырғызстан мемлекеті рауыжланған елдердің күшті спортшылары. Tanımsız dayarlık, olup kutlau ham özine bolğan bekem senim. Qarağalpaqstanlı karateşilerde son nerseler ruhlandırıp, xalqaralıq turnerde 13 medal iyelüğine tekar boldı. Kutup alu saltanatında şıgıp söylegeler, bol jetiskenliklerden barlığı elimizde sportqa qaratılğan diqqat itibardın, trenerlerden tanımsız minnetlerinin nätijesinde dep atap ötip, sportçılarda tabıslar menen kutlukladı. 18 жастан жоғары қызлар арасында плюс 55 килограмм салмақта 3-ші орын алуға мәссар болдым. Бұл жарысқа Қарабақстан сайланды командасынан 13 адам қатынасты. Бұл 13 адамның әрқайсысы медальмен қайтуға мәссар болды. Үш қарсыласым болды. Ол бірінші Қырғызстан мемлекетінен, екіншісі Қазақстан, һәм үшіншісі Қырғызстан мемлекетінен болды. Мен жарысқа таяланған календар сапарағаға һәм сен білдірген ата-анама көптеген рахметлерімді айтып қаламын. 2000'a жақын спортшыларды жәмлеген турнирде жерлесілеріміз қарсыласларынан һәр тәріплеме үстін екенлігін дәлелеп, 2 алтын, 5 күміс, 6 кола медалларын жеңіп алды. Шәкірттеріміз бұл жарысқа пұхта таяланып, жақсы нәтижелерге жүгі мәссар болдық. Бұл атап өтсем, Жаңабай Мейірбек, Қиярымбердиев Жәмшет, Қыдырбаев Рамазан Әмкенов, Расул шәкірттеріміз 16-17 жасты балалар арасында сыйлы 2-ші орынды алуға мәссар болды. Қызларымыздан Бердімұратова Эльзира, Тажимратова Регина һәм Марат Султан шәкірттеріміз сыйлы 3-ші орында алуға мәссар болды. Бұл тарихына тоқтап қалмаса, елде пұхта даярлық көріп, алдымызда Өзбекстан чемпионаты бар, қалай берсе июль айында болып өтетін Ташкент қаласының Азия чемпионатына елде даярлық көріп, біз жақсы нәтиже көрсетуді үміттенеміз. Мағлұмат орнында жарыста жерлесіміз Саламат Ерниязов төрешілер құрамында қатынасты. Спортшыларды тренерлер Сапар Қалендеров, Жайхун Әметов һәм Атхан Ибрахимовлар даярлады. Сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз міне осылардан ибарат еді. Диққатларыңыз үшін рахмет, және көріскенше саламат болыңыз. Қарағалпақстан ауа райын бақылау орайының бізге берген мақлұматына қарағанда 24 февраль күні республикамыз аймағында хауалыға бұлтлы болып, жауын-шашын болмайды. Шығыс тәріптен секундына 7-12 метр тезлігінде самал еседі. Үстірт егісілігінде хауының температурасы түнгі уақытлары 5 градус суық, күндіз 8-13 градус жылы. Мойнақ, Қоңырат, Амбозатау аралығында түнде 3 градус суықтан 2 градус атырапында жылы, күндіз 11-16 градус жылы. Қалкөл, Шомынай, Қожелер аралығында түнде 1 градус суықтан 4 градус атырапында жылы, күндіз 12-17 градус жылы. Тахетас, Кигилям, Нукс аралығында түнде 1 градус суықтан 4 градус атырапында жылы, күндіз 12-17 градус жылы. Тақтакөпір, Қараөзек, Шымбай аралығы аймақтарында түнде 3 градус суықтан 2 градус атырапында жылы, күндіз уақытлары 11-16 градус жылы. Амудария, Бируни, Елқала, Хантөрткөл аралығында түнде 2-7 градус жылы, күндіз уақытлары 13-18 градус жылы болады. Ал пайтақтымыз Нүкіс қаласында хауаның температурасы түнде 2-4 градус, күндіз 15-17 градус жылы.